Сәлеметсіздер оқушылар, бүгінгі сабақтың тақырыбы алгоритмді программалау. Біз білеміз, алгоритмнің құрылымына қарай үш түрге бөлінеді. Сызықтық алгоритмдер, тармақталу алгоритмдері, циклдік алгоритмдер. Сызықтық алгоритм дегеніміз барлық әрекеттер тізбектеліп, бірінен соң бірі табиғи реттілікпен бір реттен орындалатын алгоритмдер. Ал тармақталу алгоритмдерін бастапқы қойылған шарттың орындалуына қарай есептеулер жүргізудің бірінші және немесе екінші жолымен жүруін көрсететін алгоритм. Циклдік алгоритм дегеніміз бастапқы қойылған шарт орындалғанша қайталанатын командалар тізбегін көрсететін алгоритмдік құрылым. Енді алгоритмнің құрылымына қарай үш түрге бөлінетін, соның негізгі блок сұлбасына қарайтын болсақ, мынау сызықтық алгоритм, яғни басы енгіземіз, орындаймыз, шығарамыз, соң орындаймыз немесе өңдеу. Мынау тармақталу алгоритмнің блок сызбасы, яғни егер шарт орындалатын болса, онда үшінші оператор орындалады, ал орындалмайтын болса, бірінші оператор орындалады. Келесі циклдік қайталану командасы, яғни қайталанып тұр. Цикл денесі, ана шарт орындалса, цикл денесі, онда циклын аяқталады. Егер шарт орындалмайтын болса, онда цикл денесі қайталанады. Мынау осында цикл. Енді бізге айтайық, мынандай мысал беріліпті. Санның екі таңбалы сан беріліпті. Екі таңбалы санның екі таңбалы сан берілген екен. Сол екі таңбалы санның цифрларының қосындысын табу керек. Егер цифрларының осы екі таңбалы санның цифрларының қосындысы, егер ол жұп болатын болса, онда бір деген цифрды экранға шығару керек, әйтпесе 0 деп экранға шығару керек. Яғни бұл есепті шығару үшін ең бірінші мен екі таңбалы санның цифрларын бөліп алуым керек. Яғни мен білуім керек, екі таңбалы санның бүтін бөлігін қалай есептеп шығарамыз, немесе қалдығын қалай есептейміз. Соны айтайық, бізге екі таңбалы сан берілді. Print екі таңбалы санды енгіз деп жазамыз. Одан кейін айтайық, сан бір деген санды біз енгізуіміз керек болады. Осын int input тақшаның ішінде, яғни d деген санды пернет тақтадан енгіздім. Ол енгізген саным int дегеніміз бүтін сан дегеніміз. Енді осы санның мен айтайық, екі таңбалы санның бүтін бөлігін қалай есептеймін? Ол үшін бүтін бөлігі менде а болсын. А тең болады d санының бүтін бөлігін табу үшін екі бөлу белгісін қояды екенбіз. 10 деп жазамыз. Екі бөлу белгісін қоямыз. Енді экранға шығарып қойып, print жақшаның ішінде аны экранға шығарамыз. Енді осында орындап көру. Яғни мен экранда кішкенде көріну үшін мен блокнот операторында жазып отырмын. Программасында. Енді міне осыны мен қазір көремін. Копировать етіп алайық. Мына питонда. Енді осыны орындап көремін. Орындау үшін run екпесті басуыма болады. Окей. Яғни сақталып тұр. Енді екі санды енгізіп шықты. Екі санды енгізу үшін мен 25 деп енгізетін болсам, онда 2 деп шықты. Дұрыс есептеп тұр. Енді бұл бүтін бөлігін таптық. Ал енді қалдығын табу үшін онда b тең болады
д мынандай пайыз белгісін, процент белгісін қоямыз. 10. Print А, ары қарай print менде Б. Енді орындап көреміз. Екі таңбалы санды енгіземіз, және 25 енгізетін болсақ, 2 деп шығарды, және 5 деп шығарды. Тағы да бір рет орындап көрейік. 5-ті қосатын болсақ, орындайтын болсақ, айтайық 98 болсын. 9 және 8 деп шығарды. Есептеп тұр. Енді осы екеуінің қосындысын табу үшін, қосындысын бір С деп алайық. С тең болады А қосылу Б. Бұл екеуінің қосындысы. Енді осы қосындысын жұп сан екенін қалай есептейсің? Жұп сан дегеніміз естеріңізде болса, жұп санды қалай анықтаймыз? Жұп санды дегеніміз 2-ге бөлгенде жұп санында қалдық қалмайды. Мысалы 4-ті 2-ге бөлетін болсақ, 2 қалдығы жоқ. Ары қарай 5-ті 2-ге бөлетін болсақ, 5-ті 2-ге бөлетін болсақ, 2 бүтін 5 қой қалдығы бар. Сондықтан қалдықты есептеу үшін біз 2-ге бөлеміз осы санды. F С, яғни 2-ге бөлгендегі қалдығы егерде біз қарайтын болсақ тең болады емес, 2 тең болады қоямыз. Тең болады, 0 болады болса, онда мен экранға есептеймін, print экранға шығарам, 1 деп экранға шығарам. Әйтпесе else print жақшаның ішінде 0. Енді осыны орындап көрейік. Яғни мен жерден егер тармақталу операторын жаздым. Егер шартым менде С 2-ге бөлгенде қалдығы 0 болады болса, 2-ге бөлген, онда экранға шығарамыз 1-ді. Әйтпесе, яғни else деген әйтпесе экранға шығарамыз 0-ді. Енді осыны орындап көрейік. F5-ті басамыз. 2 таңбалы санды енгіз деп тұр. Санды енгіземіз. 25. Яғни 2 және 5 шықты. Екеуінің қосындысы 7 ғой. 7 деген тақсан, яғни 0 шығарып тұрсыз. Енді программамыз дұрыс болу үшін оны бірнеше рет орындап көру керек. Сондықтан мен қайтадан орындаймын. Енді айтайық, екеуі тақ болатын деп болсын. 26 жұп болатын болсын. 26 болады. 2 қос 6, 2 мен қосындысы 8. 8 дегеніміз ілікте бөлінет, қалдықсыз бөлінет, яғни жұп сан болатымызда 1 деп шығарып тұр. Енді программаны тағы да есепте орындап көрейік. Енді айтайық, біреуін теріс сан алайық. Теріс санды есептейм екен. Тоже теріс санды есептеп тұр, минус 8, екеуінің қосындысы жұп сан деп орындалып тұр. Яғни біз бұл программа құруда және тармақталу алгоритмін пайдаланып құрған екенбіз программаны. Енді сіздерге осындай тапсырма, осы мен құрып берген программаға қарап блок сызбасын сызып жібересіздер. Жақсы. Егер сабақ бойынша сұрақтар болатын болса, маған WhatsApp нөмірге жазсаңыздар болады.